Осы жылы жоба аясында аймақтың 1000 жасын оқыту жоспарлануда. Біріншілікте өңірдің 10 ауданынан 540 жас білім жетілдіріп жатқан болса, екіншілік өз жұмысын ертең бастайды. 8 топтан тұратын оқуда өз бизнесін енді бастаған 320 кәсіпкерге заңгерлік кеңестерден бөлек кездесетін түрлі кедергілерді жеңу, жұмысты жандандыру бойынша түрлі қажетті ақпараттар берілді. Жас кәсіпкер жобасына 18 бен 29 жас аралығындағы жас отбасы мүшелері, тұрмысы төмен көпбалалы отбасы балалары, мүмкіндігі шектеулі азаматтар мен жұмысшы жастар қатыса алады. Студенттер жобаның қатысушысы бола алмайды. Жобаға қатыспас бұрын жастар алдын ала тесттен өтеді. Жалпы 100 балдан ең көлемі 55 бал жинау қажет. Оған қатысуға мүмкіндік алған азаматтар 3 апталық 21 күндік оқу курсына қатысады. Арнайы курстан өткендер сертификат алғаннан кейін 19270 теңге шақыртақ төленеді. Кейін олар өз ісін ашуға мүмкіндік алады. Бизнес жоспары сәтті шықса, бір жылға қайтарымсыз несие алу мүмкіндігіне ие болады. Сонымен қатар кепілдік бар кәсіпкерлерге, кепілдіктері бар кәсіпкерлерге екінші деңгейлі банктер арқылы, Сбербанк пен Народный банктің филиалдары арқылы төмен пайыздық мөлшерімен жеңіл кредит алуға болады. Баста деп аталатын форумға өңір аудандарынан 100-ден аса кәсіпкер шақырту алған. Одан бөлек өз ісін ұршықша үйіріп жүргендерде шараның қадірменді мейман атан. Солардың ішінде дәнекерлеуші ісін қолға алған ажайықтық дидар да бар. Бұл форум арқылы ол өз білімін жетілдіретініне сенімді. Күнге төлеп жаңағыдай қасымда уақытша адамдар бар, ал былай жаңағыдай тұрақты адам қалып жұмыс қалып істеп жатқан жоқпын. Шынымен шығарамыз. Мен уже 1-2 жыл болды деп айтсам болады. Осы жаңағы өзімнің кәсібім бойынша істеп жатқан жаңағыдай. Жасым 28-де. Оқисыз ба сонда? Жоқ жоқ, мен осы мына оқуына жазылдым. Иә, мына оқудан мен оқыдым. Жаңағыдай 15 күнді оқыдым. Жаңағы немен жас кәсіпкермен оқыдым. Жас кәсіпкер жобасы ақысы негізде тегін оқытылады. Жобасын сәтті қорғаған жастардың сертификаты 2 жылға жарайды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Манарбек Кушалиев, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы.